Қазақстанда интернетте проблема бар ма? Әлеуметтік желілерге кіру оңай ма? Астана тұрғындары былай дейді. Күндіз онша жұмыс істемейді. Кешкісінде солай 9-дан кейін анда-санда. Соңғы жарты жыл солай болып тұрған сияқты. Жатар кезде бір кино көрген кезде, или немесе интернет отырып, инстаграмда отырған кезде кішкене интернет істемей қалады, мен байқаймын оны. Ты сидишь и учишься, или же находишь информацию для себя, а тут бац, и отключили интернет. Интернетті бәрімізден не хочем, бәрімізде, шындығын айтқанда. Ұяттың әкесі сол, неше түрлілердің бәрі жазылады. Если мы даже используем VPN, это не значит, что это выход. То есть, если у нас есть свобода слова, если у нас есть свобода доступа к информации, мы должны ее получать. Я не могу, например, общаться с близкими, смотреть видео в YouTube, отдыхать после, например, работы, пар. Комфортно решает. Мұндай жағдай әсіресе елде тыйым салынған Қазақстанның демократиялық таңдауы қозғалысының жетекшісі Мұхтар Әблязов тікелей эфирге шыққан кезде байқалады. Интернеттегі бөгетке кім жауапты деген сауалды цифрлық даму, қорғаныс және аэроғарыш өнеркәсібі министріне қоюға тырыстық. Асқар Жмағалиев жауап бермей кетіп қалды. Дәл осы сұраққа байланысты басқа министр Дәури Баев былай деді. Кімнің бұйрығы күнде бізде интернет өшіп қалады? Кімнің бұйрығы, кім біздің министрлік бұған ешқандай қатысы жоқ. Кімнен сұрауымыз керек? Нелерді оқуыңыз керек, құжаттарды оқуыңыз керек сіздер. Журналистер құжаттарды оқу керек. Алматылық IT маман Садық Шерінбет Қазақстанда интернетке блок қою 2012 жылдан басталғанын айтады. Соңғы кездері бұғаттау жиілеп кеткен. Интернетті шектеуді провайдерлер іске асырғанмен, олар заңды тұрғыда белгілі бір органның бұйрығын орындап отыр дейді ол. Қазір екі жақ провайдерлер, мысалға билік тарапқа, билік жақ провайдер жаққа бір-біріне сілтеп, екі ортада мысалға проблеманы енді ыстық картоп деген ойын сияқты бір айналдырып жүрді. Және нақты ешкімде шешім болмағанда кейін халық та оған қатты мән бермей кетті. Сол уақыт аралығында сондай болатыны жай ғана бір заңдылық сияқты қабылдап кеткен. Садық Шерінбеттің пікірінше, интернетті бұғаттау техникалық жағынан көп шығынды қажет етеді. Бұған миллиондаған қаржы жұмсалып жатыр. Фридмен хаустың есебіне сәйкес, былтыр Қазақстан интернетте еркіндігі шектеулі елге айналған. Жүргізген талдауы Қазақстанда әлеуметтік желілерде, саяси, әлеуметтік немесе діни контентте бұғаттаулар жиі болатынын көрсеткен. Әсемгүл Мұхитқызы, Ержан Әмірханов, Азат Ньюс.